Атырауда сауда ойын-сауық орталығында өрт шығып, елді әбігерге салды. Мамандар 80 адамды құтқарған, оның 45 бала. Оқыс оқиға кеше кешкі уақытта Құлманов көшесіндегі нысанда болған. Өрт толығымен 22:50-де бірақ ауыздықталды. Осы уақытқа дейін қызыл жалын 1000 шаршы метр аумақты жайпап үлгерген. Өрт электр желісінің қысқа тұйықталуынан тұтанған деген болжам бар. Ресми ақпаратқа сүйенсек, зардап шеккендер жоқ. Тілсіз жауды ауыздықтауға жеке құрамның 90 қызметкері мен 12 техника жұмылдырылды.